Жалпы соңғы кезде осы жұбайымның ішіне жын кіріп кетті. Мына босанғаннан кейін бағанағы баланы емізбей айқайлап шулап көзіне біреулер көрінеді, түсінде өлілер шақырады деген сияқты ақпараттар кең таралып, жан жақтан осындай сауалдар да көп кездесіп жатыр. Енді осы жерде біз жалпы жындар әлемі деген не, жындардың адамдарды жаңа мазалайтыны, оған сену міндетті ме, жын мен шайтанның айырмашылығы қандай деген мәселеге тоқталып кетейікші алдымен. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sümme amma ba'd. Yanda mana birinciden birinci sıramız cendiga. Cinga iman keltiru, iman keltirmesi, cin alemi cin degenimiz. Alemi. Bu cin alemi torasında biz tek qana Kur'an'da misal üçün adamlardı bilemiz, körüp jürmiz, adamdan qanday bolatını közümüzden körüp jürmiz. Al cin alemini közümüzden körmegenden keyin barıp, ol torasında bizde Kur'an'da ne aytılgan? Соған иман келтіреміз. Және пайғамбарымыз хадисінде не айтқан, соған ғана иман келтіреміз, соны ғана білеміз. Мысал үшін ол жын әлемі, жынның бар ақиқат. Бізде иманның шарттары бар. Сол шарттардың ішінде Алланың кітаптарына иман келтіру. Яғни кітабының ішінде төрт кітаптың ішінде бірі Құран. Ал бұл Құранда жындар жайлы айтылған. Тіпті бір сүренің өзі жын сүресімен аталған. Шайтан туралы, иблис туралы, жындар туралы, ол неден жаралғандығы барлығы ол Құранда айтылған, хадисте айтылған. Сондықтан оған иман келтіру ол міндет болып есептеледі, парыз болып есептеледі. Жа, кейбір кісілер біз сенбейміз бірдеңке деп жатады, яғни ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Өйткені Құранның әр әрпіне сену міндетті. Әлгі аятта келеді ғой жаңағы, мен сендерді, мен адамдар мен жындар қауымын өзіме құлшылық ету үшін жараттым деген. Зария сүресінде келеді. Ва ма бисмиллахиррахманиррахим. وَمَا خَلَقْتُ الْاِنْسَ وَالْجِنَّ اِلَّا لِيَعْبُدُونِ Мен жын мені адамды өзіме құлшылық жасау үшін жараттым дейді. Яғни бұл Құранның аяты. Оған сенуіміз ол міндет ол. Яғни бәрекелді. Адамдармен қоса жындарды да қауым қылып жараттым деп, кәдімгі олардың да біз сияқты өмір сүретін басқасына айтылған. Енді сол жындар мен шайтандардың айырмашылығы қандай жа сұрақтың аяқ жағында? Жын мен шайтанның екеуінің фарқы, жынның ішіндегі мысалы біздің адамдардың еркегі, әйелі, мұсылманы, кәпірі болған сияқты. Ол жындардың да еркегі, әйелі, мұсылманы, кәпірі болады. Сондықтан ол жындардың ішіндегі кәпірлерін шайтан деп атаймыз. Олардың арасында да иман келтіретіндер бар ғой деймін. Әрине, олардың ішінде мұсылманы бар, кәпірі бар. Сол үшін айтқан Құранда, мен адамның баласын өзіме құлшылық жараттым, құлшылық жасау үшін жараттым. Және жынды өзіме құлшылық жараттым. Бізге не нәрсе парыз болса, яғни шариғат тұрғысынан Алла Тағала нені жүктеген болса, ол жындарға да сол нәрсені жүктірген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тек қана адам баласына ғана емес, ол жын әлеміне де пайғамбар болып түсірілген. Ай, бәрекелді, тамаша. Әлгі жын сүресінде де аят келеді екен ғой. Жындар айтады дейді, пайғамбардан бір Құран тыңдады дейді. Сөйтті де барып басқа жындарға барып айтты дейді. Қауымына барып айтқан осындай біз Құран тыңдады деп жындар иман келтірген топ-тобымен пайғамбарымыз алдына келіп иман келтірген. Иман келтірген. Бәрекелді, тамаша.